6 шілде Астананың туған күні. Елорда 26 жаста. Осы 26 жыл ішінде Астана қазақ елінің тек саяси әкімшілігі ғана емес, жаңа дәуірдің сәулеті мен дәулеті жарасқан жаңа қаласына, төл тарихымыздың жаңа парағына айналды. Бүгін біздің хабарымыз еліміздің бас қаласына арналады. Армысыздар, эфирде көзқарас. Патша көңіл көрімнен біз тікелей эфирдеміз. Қандайда бір сұрақтарыңыз болса, біздің байланыс телефонымыз 539472. Тақырып қой қосайық, қатыса алсайық. Ендеше студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Шалатай Мырзахметов, мемлекет және қоғам қайраткері. Қош келдіңіз аға студиямызға. Сәкен Мәжінбек, Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің проректоры, саясаттанушы. Қош келдіңіз аға студиямызға. Ермек Бекбосынов, Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің оқытушысы, PhD доктор. Қош келдіңіз аға студиямызға. Рахымжан Абдубахитұлы, Шымкент қаласының дін істер басқармасы, дін мәселелерін зерттеу орталығы, коммуналдық мемлекеттік мекемесінің теолог маманы. Қош келдіңіздер. Қымбатты телекөрермен, егерде хабарласып пікір білдіреміз десеңіздер, біздің байланыс телефонымыз 539472. Енді Шалатай аға, әуел өзіңізден бастасақ, шыныңызды айтыңызшы, осыдан 26 жыл бұрын осынау Сардалада сәулетті Астана салынады, аты дүркіреп алысқа жетеді дегенге сендіңіз ба? Жалпы адам өмірде оптимист болу керек. Бұл Астананың сол жаққа көшу жөнінде 94 жылдан бастап әңгіме болды. Сол кезде соны қостап, сол жаққа қарай көшкен дұрыс-ау орталықтың деген азаматтардың бірі мен болған. Себебі енді қалай дегенде де тереңірек ойламаса болмайды. Бұл солтүстік жақта біздің өзіміздің негізгі мемлекет қорған ұлт аздау ғой. Сондықтан кейбір жағдайларда референдум сайлау болған кездерде біз ұтылып қалуымыз мүмкін. Сондықтан егер де Астана сол жаққа қоныс аударса, әрі орталықта болады, әрі сол халық солай қарай өседі деп. Кеше жақында бір хабарламаны оқып отырсам, біз енді мынау Шымкент қаласы қазақтардың ордасымыз деп атамыз ғой. Біздің Шымкентте көп болса 82% қазақтар тұрады екен. Ал Астанада 90%-ға жақындап қалыпты қазір қазақтардың саны. Сондықтан ол өте дұрыс шешім болған. Ал енді жалпы мен өзім айта кететін болсам, бұлай тағдырына, өміріне арзы азаматтың бірімін. Себебі соның бір көрінісі 2007 жылдан 2016 жылға шейін Астанада тұрып қызмет ету бағы берді маған, тағдырдың тартуы болу керек. Біз Астанаға алғашқы барған кездерде, ол енді сол Астана болған өзіне 10 шақты жыл болып қалса да әлі үлкен бір қала типтес деревня сияқты болып тұратын. Ал енді сол кездердегі жұмыс, сол кездердегі қозғалыс құрылыстағы тіптен керемет. Мен негізгі мамандығым құрылысшы ғой, сондықтан оған қызыңқырап қарап жүремін. Бір күні сол балконға шығып 7-ші этаждан қарап тұрсам, ерінбестен санадан 124 башты экран жұмыс істеп тұр екен. Кішкентай ғана қалада. Бұл деген үлкен қозғалыс, үлкен күш. Тек қана өкінішке орай 8-9 жылдардағы мынау қаржылық дағдарыс ептеп салқын жасады, әйтпесе өте керемет жұмыстар болды. Қазіргі Астана мен ол кезде Астананы салыстыру келмейді. Енді Сәкен аға, осы Астана болуға лайықты қалалар қатарында Алматы, Көкшетау, Қарағанды қалалары қаралған екен. Не себеп таңдау Астанаға түсті? Қандай міндеттер жүктелді? Жаңа ағамыз айтып өткендей, ең алғаш сол 94 жылы 10 маусым күні ұсыныс жасалынды. Содан кейін арнайы мемлекеттік органдар зерделеу жұмыстарына кірісті. Барлық өңірлерді қарап, екшеп, қай жерден орталық жаңа Астананы жасау. Ең кез келген бірінші мәселе бұл жерде біз геосаясатқа мән беруіміз керекпіз. Жаңа ағамыз дұрыс айтып отыр. Біз тәуелсіздік алған кезінде автохонды ұлт мемлекетімізде бар жоғы 45%-ның айналасында ғана болдық, біріншіден. Екіншіден, сол 45% қазақтың басым бөлігі, былайша айтқан кезінде 67-68% оңтүстік шығысқа орналасқан. Яғни солтүстік жағымызда қазақ бір 10-12% көлемінде ғана болды. Сондықтан осы мәселе екіншіден орналасуының өз орталық. Одан кейін келешектегі даму бағытына қарай қаланы салған кезінде міндетті түрде 150-200 жылға не жасайды, жоспар жасайды. Қазір өздеріңіз білесіздер, инфрақұрылымдық ортаны дамытудағы ең басты мәселенің бірі бұл су мәселесі. Сулардың неғылу, осы мәселелер зерделенеді. Одан кейін ненің өзінің қаланың тұрған жеріндегі жер қыртысы, биік ғимараттар салуға, тектоникалық қабаттардың орналасуы, жер зілзалалардан неғылу, әсіресе былтыр Түркиядағы әлемдегі болып жатқан нелерден кейін көп айтылып жүрген тақырыптардың бірі ғой. Сондықтан осы мәселелердің бәрі зерделеніп, былайша айтқан кезде ғалымдар зерттеп,
осы орталық Сарыарқаның осы Ақмола қаласына көз тігіп, осы Астана орталығы болды. Енді Астана деп аталуының өзінде де Нұрсұлтан Әбішұлының Еуразия кіндігінде деген кітабында өзі айтады. Ары ойландық, бері ойландық, содан мынау Астана деген сөз сап ете қалды дейді ойыма. Былай қарасаңыз ұғынықты әрі не. Енді екінші жағы да болды дейді, астанасын Астана деп атаған қалай болады екен деп. Бірақ әлемдік тәжірибеден бәріміз білеміз, көптеген елдердің астанасы өздері жаңағы тәуелсіздік жариялап неғаннан кейін арнайы салынып, сол елдің аты берілген қалалар да көп. Сондықтан бұл жердегі мәселеде осы шешім қабылданып Астана қаласы берілді деп айтылады да. Сондықтан бұл Еуразияның төсіндегі таңдау бірінші кезекте айтар едім, бұл геосаяси мәселеге байланысты болса, екінші жаңа жақсы айтып отыр ағамыз, қазақтардың санын арттыруға байланысты. Әзілдеп те болса айтамыз ғой, әсіресе мынау Қазақстандағы 3 миллионды қалаға қатысты. Шымкент өңірінің алтын құрсақты аналары болмаса, Қазақстанда 1 миллионды қала болар еді деп. Бұл Шымкент қана болып қалар еді. Сондықтан бұл Шымкенттегі жаңағы еңбек мығымды қылды да. Сол кездің өзінде егер осы жақтан солтүстікке қарай көшіру, жаңағы солтүстікке қарай жіберу, қазіргідей программаны көріп тұрсыздар қалай жұмыс істеп жатқан. Солтүстікке көш деп жатырмыз, көшіп жатқандардан енді санынан несі қайтып келіп жатқандар да бар. Енді Астана сияқты жерге барғандардан қайтып келіп жатқан жоқ. Қазір жаңылмасам 91-8 болды ғой деймін қазақтардың саны. Ағамыз айтып жатқандай 90%-ның үстіне шықты деп жатқан. Бұл өте былайша айтқан кезінде біз үлкен бір геосаяси мәселемізді алдағы 50-60 жылға шештік деген мәселе. Енді Ермек аға осы елордамыздың осынау сәулеті мен келбетіне ауқымды жұмыстар атқаруға қандай әлемдік сәулетшілер қатысты? Бұл шараға жағы Нұрсұлтан Әбішұлының және де басқа да жағы тиісті тұлғалардың ұйымдастыруымен, үйлестіруімен көптеген елдердің сәулетшілері қатысты. Атап айтқанда Жапония және де басқа да Европаның елдерінің атақты сәулетшілері қатысты. Бұл жердегі ең маңызды нәрсе, яғни көптеген әлемдегі мынау атақты архитектордың айтқан сөзі бар. Мыслить глобально, действовать локально. Яғни жаһандық тұрғыдан ойлау керек, жергілікті іс-әрекет жасау керек деген сияқты. Сол архитектордың айтқанындай осы қаланың жағы көптеген сәулеттілерін әртүрлі батыстың, шығыстың және өзіміздің қазақ ұлттық жағы орнаменттерді үлгілер бойынша сәулеттер салынды. Бұл да үлкен жағы, бұл айтқанда тарихи жағы оқиға деп айтуға болады. Осының арқасында жағы көптеген үлкен қалаға айналды, мегаполиске айналды. Алдағы уақытта үлкен дамиды деп ойлаймын. Бір жағынан жағы мен халықаралық қатынастар маманы ретінде айтып кетерім. Бұл қаланың жағы салынғаннан кейінгі уақытта, елордамыз болғаннан кейін көптеген үлкен халықаралық оқиғалар болды. Соның бірі бұл жағы Экспо 2017 халықаралық көрмесінің өтуі сонымен қатар мынау халықаралық қатынастардағы дауларды, әсіресе Сириядағы оқиғаларға байланысты Астана процесі мінекей жақында ғана 20-шы отырысы өтті, жағы сәтті өтті. Бұл енді біздің еліміздің саяси режимінің, сонымен қатар жағы дипломаттардың жағы елеулі жұмыстардың арқасында осындай жақсы шараларға өтіп жатыр. Сонымен қатар айтып кететін нәрсе, енді дінтанушы да айтып кетер, жағы дін лидерлерінің әлемдік съезінде бұл тұрақты түрде өтіп жүрген жағдайы бар. Сонымен қатар басқа да көптеген шаралар өтіп жатыр. Халықаралық қаржы орталығының ұйымдастыруы бұл да үлкен. Бұл айтқан кезде біздің мемлекеттің ұлттық құқық жүйесі роман герман құқық жүйесіне негізделген болса, енді англосаксондық құқық жүйемен де осы халықаралық мәселелерді, дауларды сол арқылы шешуге үлкен үлес қосқан жағдай бар. Бұл да өз қызметін атқарып келе жатыр. Енді Шалатай аға, осы Жапон сәулетшісі неден қателесті деп ойлайсыз? Осы халық санының өсуіне, Астанадағы жолының кішкентайлығына айтып жатады. Нұркен, мен осы жерде сөзді басқа нәрседен бастан көтіріп жаңа айтып жатыр ғой, екі фактор болып деп Ақмоланы алуға. Үшінші бір фактор бар, ол маңызды. Ол фактор, егер естеріңізде болса, тарихты бір жастарыстыру білмеулеріңізде мүмкін 60-шы жылдар бір тенденция болған. Қазақстанды өлке-өлкеге бөліп,
соның ішінде тұң өлкесі деген Неміс өлке автономиясы. ашылып, ол жерде 5 облыс соған кіргізіп, ең ар жағындағы сұрқия саясаттың түбірінде соны кейін Ресейге қосып жіберу керек болған. Сондықтан жан-жаққа бүкіл әлемге қарай мүмкіндік жасайтындай, байланыс жасайтындай техникалық орталықты сол Ақмола қаласын саған. О да бір маңызды мәселенің біреуі болды, оны Астанада алуға. Сондықтан бірден жан-жаққа байланыстың барлығын техникалық жағдай сонда дайын тұрған сондықтан болды. Ал енді жаңа бір сөзімді айтып кеттім ғой, мен құрылысшымды барған кезде қаланың негізгі бас жоспарына олай ырза болып аралап жүргенімде бір нәрсеге көңілім толмады, көшенің тарлығы. Одан кейін мен сол мамандардан сұрастырдым, неге бұл көшені тар жасап қойған? Сонда бұл ген планды жасағандағы бас архитекторлардың біреуі, бұл жапон маманы болды дейді. Енді Жапонияда таулы жер көлемі жетпес, сондықтан олар түсінуге болады. Енді Сарыарқа Құдайға шүкір жетеді ғой, қанша кеңейтіп салам десе де. Соның көшелердің салып қойғандығы ең басты бір қаланың кемшілігі болады да көкірегімде тұрады. Бірақ енді оны айтқанменен болар болып боясың біткесін, ар жағында босқа қылышыңды шап дегендей болып тұрады ғой. Мен мысалға таңғалдым, жақында осы биыл Каирда болдым, Египеттің астанасы. Бұл ғасырлардан да ықылым заманнан келатқан үлкен қала. 30 миллиондай халық тұрады. Сол қалада ескі көшелердің, орталық көшелердің барлығы екі жақты қарама-қарсы жеке-жеке жүреді. Әр полосада, әр жүретін жолда 6 машина қатар жүреді. Қандай керемет жасап қойған. Бұдан бірнеше ғасыр бұрын салынған көшелер. Ал енді біз кеше ғана осы ғасырда салып жатқан Астананың көшелерін таратып қойған, жүрекке сәл-сәл ауыртпалық сап тұрады құрылыс маманы ретінде. Мүмкін енді ары қарай болашақта жөнделіп кететін шығар. Бірақ енді орталықтағы көшелер жөнделе алмайсың, уже құрылыстар салынып бітіп кетті. Бұл бір сол кездегі былай терең ойланбай қалғандықтың бір көрінісі. Жалпы мынау қалыпта сөз бар. Шымшық сойса да қасап сойсын дейтін. Сондықтан сол басшылықтың маңында жақсы таза құрылыс мамандарының болмағандығының бір көрінісі ау деймін. Әйтпесе айтса түсіндіріп айтса оны түсінбейтін халық жоқ қой, түсінеді ғой, соның басына жүргендердің барлығын. Тағы да әрқайсысына бір 20-30 метрден қосып жүргенде ештеңкесі кетпейді, Сарыарқа тарылып қалмайды одан. Сол кемшілік бұл көрген кездегі біздің. Әйтпесе Астана қаласы ешбір елден кем емес. Енді кейде қалжыңдап айта бересіз ғой, мен бір парламент делегациясының құрамында Брюссельде болғанда орталығында демалыс күнге торайып қалды, Парижді барып көрдім. Соны қайтып келген жігіттер сұрайды ғой, ай қандай қала екен деп. Мен айтамын, енді өте сұлу, керемет қала екен, бірақ біздің Астанаға жету қайда деп. Күлемде қалжыңдап, сүйсем бәрі күліп жатыр. Үндемей отырып, енді мен Шымкент туралы айтып тұрғаным жоқ, қойған жетпеді ғой деп. Әркімнің әрине өскен ел, туған жері көзіне Мысыр шаһары болып көрініп тұратын шығар. Дегенменен Астананың сұлулығы еш мемлекеттің астанасынан былай ыңғайсызданбай, одан төменшіктемей көрсетіп отыратындай қала. Кез келген, мен Европада бірнеше елдің астаналарында болдым ғой, оның ешқайсысынан біздің Астана кем емес. Тек қана көшесінің тарлығымыз. Енді Рахымжан мырза, осы Астанамызда бірнеше рет әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің сөз өткен болатын. Жалпы дінаралық және конфессияаралық келісімді орнатуда Астананың рөлі қандай? Жалпы шын айту керек, негізінде адамның өмірі, адамның бостандығы, ол Конституциямызда бірінші орында жазылған нәрсе. Конституциямыз бірінші бабында мемлекетіміз демократиялық, зайырлы және де лауазымды әлеуметтік мемлекет, оның ең қымбат қазынасы адам және оның өмірі, оның бостандығы мен құқықтары дейді. Ал енді осы адамның өмірі мен оның бостандығын біз әрдайым бірінші орынға қоямыз. Өйткені ол Конституциямызда белгіленгендей ең құнды, оған баға жетпейді. Ал енді осы құндылықты жоюға атсалысатын әрине ол лаңкестік ұйымдар, лаңкестік топтар болып табылады. Ол экстремистік, террористік ұйымдар, сол бағытта жұмыс істейтін әртүрлі топтар болып, немесе сол бағыттың жетекшілері болып табылады. Олардың бірінші мақсаты көрсоқырлық, яғни басқалар біз секілді неге ойланбайды. Біз ғана тура жолдамыз, қалғандардың бәрі қате жолда. Сондықтан қате жолдың бәрін біз жөндеу керек, түзеу керек дейді. Оны керек болса күшпен түзеу керек дейді. Мынау жалпы Конституцияға немесе басқа заңдылықтарды күшпен өзгертуге тырысады. Немесе әлемде бір сондай бір соғысқа, дінаралық соғысқа
ымыраға келтірмейтін жағдайларға жеткізгісі келеді. Әрине бұл үлкен қауіп. Бұл тіпті әлемдік біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінен бастап әр өңірде жергілікті бір жиындардың баршасында бірінші орында елдің қауіпсіздігі мәселесі айтылып жатады. Әсіресе осы діни мәселеге байланысты, діни экстремизм, діни радикализмнің жетегіне кеткен қазір азаматтар көбінесе жастар қауымы болып табылады. Біздің баршамыз сол нәрсемен күресіп жатамыз. Ал енді біздің еліміз осы мәселе бойынша әлемдік діндер съезін, дәстүрлі діндер съезін құрып, кеше ғана 7-ші съез өтті. Ол Астана қаласының бейбітшілік және келісім сарайында өткізіледі. Әр 3 жыл сайын өткізіліп тұрады. Бұның орны қандай дегенде, бұл тек қана елімізде ғана емес, әлемдік бір тұрақтылықты, көп ұлттың, көп діндердің бір-бірімен диалог құруын, олардың толерантты өмір сүруін қамтамасыз етуге шақыруда. Ешқандай соғыссыз, ымыраға келіп, бейбітшілік өмір сүрейік. Бұл адамның өмірі мен оның бостандығына шектеу қоймайық деген мақсатта өткізіп жатқан дүниелер болып табылады. Мұны әуелі біздің экс-президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бастап кетті. Қазіргі президент Тоқаев, Қасым-Жомарт ол кісі бұны қолдап, ары қарай жалғастырып жатыр. Бұның мақсаты, бұл съездің мақсаты әлемдік тыныштықты орнату. Және де білесіздер, біздің еліміз көп ұлтты мемлекет, 130-дан астам ұлт өмір сүреді. Оның ішінде көп конфессиялы мемлекет. Біздің жалпы Конституциямыздың 19-шы бабының 1-ші тармағында әркім қай ұлтқа, қай партияға, қай дінге жататынын өзі анықтайды, өзі шешеді, және оны біреуге ашып айту, оның өзінің қалауы, ашып айтпаса да болады. Сондықтан да бізде ол дінге қысым жоқ. Әркім қай дінді ұстаймын десе де өз еркі, өз қалауы. Кез келген конфессия өзінің бір ұлттық бір мүддесін жүргізе алады. Бірақ деген нәрсе бар біздің конституциямызда. Ол діндер біздің конституциямызды өзгертуге, күшпен өзгертуге, оны жалпы мынау мемлекеттің қауіпсіздігіне зиян тигізбеу керек. Сонымен қатар руаралық, ұлтараздық немесе табаралық қақтығыстарға көптеген қатыгездік пен зорлық-зомбылықты насихаттайтын жағдайға жеткізбеу керек. Егер ондай жағдай болса, бізде міндетті түрде кез келген мемлекеттік мекемелерде баршасында функция бар. Бұл бірінші орында экстремизм, терроризммен күрес, діни экстремизмнің, діни радикализмнің алдын алу деген бағыттар бар. Онымен жұмыстар жүргізіледі. Бізде арнайы осы теологтар сонымен қызмет жасап жатыр. Олардың баршасы мынау әртүрлі дәстүрлі емес діни бағыттардың жетегіне кетпеңіздер, әртүрлі радикализм, экстремистік, террористік бағыттардың жетегіне кетпеңіздер деп әуелі түсіндірме жұмыстарын жүргізеді ел жер-жердің арасында. Және де осындай діннің жетегіне кеткен азаматтармен оңалту жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қаншама азаматтар оңалып жатыр. Және де интернет саласы ақпарат көздерінен мониторинг бағыттары бойынша, мониторинг бойынша жұмыстар жүргізіледі. Әртүрлі жаңағыдай діни радикализмді насихаттайтын парақшалар бұғатталып, оның жаңағыдай алдын алып жатады. Сондықтан да мынау Астана қаласында өтіп жатқан діндер съезінің рөлі өте үлкен. Өйткені бұл діндегі мәселе өте бір нәзік мәселе. Бұның егер біздер бетін жіберіп қоятын болса, қадағалау болмаса, әрине ол жерде үлкен апаттар орын алуы мүмкін. Сондықтан да бізде мынау діндер съезінің мынау көшбасшылар, әлемдік көшбасшылар жиналып, бұл жерде көптеген меморандумға қол қояды, хаттарға қол қояды, тыныштық, ынтымақтықта, бейбітшілікте өмір сүрудің алдын осылай жүрейік, ынтымақта болайық, диалогта болайық деген мәселені қарастырады. Енді Сәкен аға, осы Астана саяси әкімшілік орталық 26 жылда біздің елордада саясаттың биігінде жүрген түрлі мемлекет басшылары, үкімет жетекшілері, аузы дуалы саясаткерлер келіп кетті. Жалпы Астананың халықаралық қауымдастықтағы алар орны қандай? Әлем санаса ма? Жалпы біз орналасуымыз бойынша Абылай ханның айтатыны бар ғой, әлде бағымыз, әлде сорымыз деп. Біз екі шығыспенен, енді батыс елі қазір шеттетіп отыр ғой. Сорокиннің өзінің айтатыны бар, Ресей батыстықта емес, шығыстықта емес, евразиялық деген. Сол секілді Ресей менен Қытайдың ортасында отырмыз, біріншіден. Бұл жердегі транзиттік, басқа да логистикалық көптеген мәселелер, сонымен бірге жаңа айтылып жатқан геосаяси мәселе. Енді Астана қай уақытта жаңа айтылып жатқан діндер мәселесінде мысалға айтатын болсаңыз, 95 жылы батыстағы белгілі ғалым Самюэл Хантингтон деген кісі өзінің еңбегін жазды, өркениеттер қақтығысы. Ол еңбек 21 ғасырдағы кез келген дау діни негіздерге, материалдық құндылықтар емес, алдағы уақытта болатын қақтығыстың бәрі осы діни негіздердегі
рухани қақтығыстарға ұласады деп есептеді. 99 жылы Иранның ғалымы Халиди оған қарсы ретінде неге қақтығыс болу керек? Сұхбат деген. Батыс пен шығыстың арасындағы сұхбат деген. Батыс пен шығыстың арасындағы сұхбатты айтуға, басқа қылуға, жасауға болады. Мысалға да қазір Европалық одақ деп тамсанамыз ғой. Европалық одақты да көп ойшылдар айтты. Бірақ іске асырған кім? Не үшін европалықтар Наполеонды өте қатты жақсы көреді? Наполеон ең бірінші күшпенен соны іске асыруға тырысқан адам. Сол секілді батыс пен шығыстың арасында біз қанша десек те тарих алдағы уақытта өзінің бағасын бере жатар. Сондай бір тұлғаның бірі бұл Нұрсұлтан Әбішұлы. Батыс пен шығыстың арасында осындай сұхбатты орналастыруға шын мәнінде күш салған. Біріншіден біз ядролық қарудан бас тарттық. Көптеген қадамдарды жасадық. Сонымен қатар мынау Астана саммиті жаңа Ерекең айтып қалған. Оның несімен маңызды? Мысалы, екінші дүниежүзілік соғыс біткеннен кейін батыс әлемі Кеңес одағына адам құқығы бойынша көп мін артты. Адам құқығы орындалмайды, басқа қылмайды. Қазірдің өзінде біздің құқықтық аямызбенен батыстың құқықтық аясы сай келмейді. Біз мемлекетке абсолюттік мән береміз, ол жақта адам құқығына абсолюттік мән береді. Адам құқығына абсолюттік мән бергенді өздеріңіз көріп отырсыздар қазір. Бір жыныстылығы бар, басқасы бар, яғни адамға ешқандай шектеу қоймау керек деген. Біздің түсінікке келмейді. Мен сол Совет одағында осындай дау көп болғаннан кейін жақындасу үшін 73 жылы әрекет жасайды, 75 жылы Хельсинки қаласында осы Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымын шақырады. Міне сол ОБСЕ деп айтылып жүр қазір ағылшынша несімен. Соның Астанадағы бұл Кеңес одағының тарауы. 20 ғасырдағы ең үлкен саяси оқиға бұл алып империяның тарауы болды. Ең Кеңес одағы тарағаннан кейінгі бір-бірінің территориясын мойындау мәселесі. Бұны шынын айту керек, әлі мойындаған күннің өзінде Ресей мен Украинаны көріп отырсыз, басқаны көріп отырсыз. Біздің өзіміздің территорияларымыз, Қазақстан территориясын біз қазір өзіміз бір тұтас көргеннің өзінде ең жақын деген бауырымыз өзбектердің өзі. Ашық болмаса да ішінара айтып қалады. Болмаса түркмендердің өзі. Қытайлар мектебіне дейін оқытып жатқан жайы бар, мынандай деп. Яғни біз қазір керемет болдық деп емес, қазақта жақсы сөз айтады ғой, тәуелсіздікке, жаңылмасам Назарбаевтың сөзі, тәуелсіздікке жетуден тәуелсіздікті баян деп ұстап тұру қиын деген. Яғни біз қазіргі таңда қазақтың сөзімен айтқым келіп отыр, жау жоқ демеңіз, жар астында дейді. Яғни кез келген уақытта, жаңа ағамыз дұрыс айтып отыр, орыстар барлық уақытта осы солтүстікте қазақтарда мемлекет болмаған, қаңғып жүрген, қой бағып жүргендер келді де мемлекетті біз құрып бердік деген әлі күнге дейін айтады. Ашықта айтып жүр, не бір мемлекеттік деңгейден айтып жүр. Екіншісі мынау сол ойды бекіту үшін зиялы қауымның аузына салады. Енді зиялы қауым Совет одағының кезіндегі зиялы қауым сәл ұсқынсыз болып тұрған кезінде сол Совет одағынан тепкі көрген, сыртқа кеткен диссидент болған Солженицин деген жігіт келді. Солженициннің аузына салды, соны Солженицин айтты, солтүстік Қазақстан негізі орыстың кеңістігі. Сол түсінікпен қазір көптеген жастар өсті, сол түсініктен әлі арыла алмай отырған жай бар. Сондықтан Астананы танима деген енді бұл жерде біз үшін өзіміздің жаһандық ойланып, өзінің тірлігін істе дегенде Астанада көптеген істер жүргізіліп жатыр. Біздің қазіргі негізгі міндетіміз осы ішкі тұтастықты ұстау. Яғни бір неге қарай үйісу халықтың өзін. Бұл жерде біз көбіне айтқан кезінде айтып жатамыз, бұл жерде тек қазақ тұрмайды. Яғни біз қазіргі жастар, осы Қазақстанда өсіп жатқан кез келген жасқа, ол ұйғыр бола ма, өзбек бола ма, орыс бола ма, оның санасында мен қазақстандықпын. Мынау қазақ менің елім, мынау Қазақстан деген менің мемлекетім деген түсінікпен өсу керек. Міне соны қалыптастырып, жасауымыз керекпіз. Біз қазір шынын айтуымыз керекпіз. Соңғы бір 10 шақты жылдың көлемінде ғана бұған мән бере бастадық. Алғаш кезде жаңа советтік ұрандарменен біз ұлттар лабораториясы басқа деген сияқты. Кейбір кезде тіпті неге де қарадық, канадалық мультимәдениеттерге де. Шындап келген кезінде мультимәдениетті құратын біз бір жақтан келіп, мына жерде егеленіп отырған ұлт емеспіз. Біз осы жерде ата-бабамыз көшіп қонып, автохонда өмір сүріп жатқан. Сондықтан бірінші кезекте жауапкершілікті қазақ ұлты алу керек, қалған ұлттарды өзінің айналасына топтастыра алу керек. Сен басқасың, несің емес, бәрін біріктіре алып. Сонда ғана біз алға қарай жылжу. Сондықтан Астананың маңыздылығы да арта береді, өйткені Астана Евразияның кіндігінде тұр. Әйгілі Маккейндердің Хартланд теориясы бойынша бұл қазақшалап қарапайым тілде айтайықшы, енді ғылыми тілде емес. Бүкіл әлемді су басып кеткен күннің өзінде Сарыарқаны су баспайды. Бұл ғылыми дәлелденген қазіргі таңда айтылып жүрген мәселе. Нұркен, мен ініме бір сөз қосқым келіп тұр. Айта кетіңіз аға. Жауасырда Рахымжан айтып қалды сөйлеген кезде. Біз көп ұлтты мемлекетпіз деп. Бұл меніңше ішкі дұрыс ұғым емес. Бұл Қазақстан дейтін мемлекетті құрайтын бір-ақ этнос бар. Ол жергілікті халық, ол қазақ халық.
қазақ елі мынау Қазақстан деген. Ал енді басқа ұлттардың барлығы ол біздегі этностық топтар. Топтар. Сондықтан олар біз көп ұлтты деп айтпауымыз керек. Этностық топтарымыз мүмкіндігінше көп болған деп айтуға болады. Және біз олардың барлығын өзімізден тең құқықты ұстауымыз керек. Өзіміздің қазақ қандай нәрсені ішіп жейтін болса, олар соны ішіп жеу керек. Қазақтар қандай деңгейге шейін рұқсат берілген болса, оларға сондай деңгейді ұстауымыз керек. Олардың әрқайсысының өзінің ұлттық салт дәстүрін өркендетуге, олардың әрқайсысы өздерінің мәдениеттерімен өмір сүруге жағдай жасауымыз керек. Олар ешнәрседен кемшілік көруге тиіс емес. Бірақ Қазақстан дейтін мемлекет, бұл қазақ мемлекет деп айтатын кез келді. Қазір ол қалай дегенде де біз тарихта айтуымыз керек. Бұл мен айтып тұрғаным бұл ұлтшылдықтың көрінісі емес. Бұл ашыда болса шындықтың көрінісі. Шындық солай. Сондықтан әр нәрсені өзіміздің атымен атауға тиістіміз. Жаңа інім айтып қалды, біз мемлекет болған кезде қазақ дейтін халықтың саны 42% тұғын. Сондықтан біз анша көп дауыс көтеріп үн шығаруға тиіс емес едік, елдің тыныштығын сақтау үшін. Қазір Құдайға шүкіршілік 70%-ның үстіне шықтық. Сондықтан біз қазір міндетті түрде, негізді түрде біз қазақ мемлекетіміз деп айтатын кез келді. Бұдан былай қарай солай айтып, солай құлаққа сіңіре беруіміз керек. Қазақстан дейтін мемлекет ол қазақтың елі. Дұрыс айтасыз. Ермек аға, осы Астана қаласы тек саяси астанамызға айналып үлгерген жоқ, әлемдік діни рухани орталыққа да айналды десек болады. Елордамыз мұндай белеске жетуіне не әсер етті? Өйткені жалпы әлемде 2-3 ғасырдан деп 3 ғасыр деп айтсақ болады, урбанизация процесі үдерісі жүріп жатыр. Әлде де жалғасында жатыр. Бұл қалаландыру деген сөз. Яғни әлем үлкен ірі қалаларға айналып топтастырылып жатыр. Сол сияқты жағы бұл Астананың да жағы бір жағынан біздің бағана айтты, қазақ ел біртұтас унитарлы мемлекет болғанмен жағы солтүстік жақтарымыз, шығыс жақтарымыздың саны аз еді. Соған байланысты жағы оны айтып өтті. Бұл өте маңызды саяси құқықтық шешім деп дұрыс деп есептеуге болады. Енді соны қазіргі сол Қасым-Жомарт Тоқаев және де басқа да саяси режимдегі билік жүйесі осыған қарай және де жалпы халық оған қарай жұмыс жасау керек. Өйткені бұл жердегі Астана қаласының мәдени рухани қалаға айналуы ол заңдылық. Неге деген кезде бұл біздің еліміздің, мемлекетіміздің елордасы. Кез келген елордада әрине ол жағы халықаралық қатынастар тұрғысынан болсын, халықтардың арасында дипломатия болсын, сонымен қатар мәдени, ғылыми, спорттық және де басқа да көптеген шаралардың өткізілуі ол міндетті түрде жасалынып жатқан жағдай бар. Сондықтан бұл әрбір еліміздегі мынау Конституцияның 1-ші бабында жағы Қазақстан патриотизм қағидасы бекітілген. Бұл қазақстандық патриотизм деген жағы ағамыз айтқандай бір ұлттың төңірегінде жағы бірнеше этностар бірігіп отырып, осы біздің елімізде қойылған ортақ құндылықтарды, мемлекет басшысының қойған жағы мына түрлі тапсырмалар болады, біздің заң шығарушы органдар бар, басқа да сол органдарының қойылған шараларына жағы халықтың да үлес қосуы, бұл әрине жағы халықтың ұлттың үйісқандығын білдіреді. Соңғы жолдауында президентіміз мынау жолдауында 3 негізгі қанатты сөздерді белгілеген болатын. Ол біріншісі әділетті Қазақстан. Енді әрине әділетті Қазақстан жүйесін әлі толыққанды жете қойған жоқпыз. Конституциялық сот өз қызметін биылдан бастап қызметін атқарып жатыр. Бұл да үлкен, айтқанда үміт арттырады. Адам құқықтары бойынша, бостандықтар бойынша да жағы қорғауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар жағы бір жағынан жағы басқа да жағы шаралардың барлығы осы біздің рухани тұрғыдан дамуымызға мүмкіндік береді. Екінші қанаты ол берекелі қоғам. Берекелі қоғам қай кезде болады? Әрине жағы біреу Саққұлақ биден Шоқан Уәлиханов 12 жасында сұраған екен. Ата біреу адасы кімнен жөн сұрайды деген екен? Көнеден сұрайды дейді. Көне кімнен сұрайды дегенде, көне ол көргенден сұрайды дейді. Көргенді кімнен жөнді сұрайды дегенде, көпшіліктен сұрайды. Көпшілік кімнен жөнді сұрайды дегенде, көп оқығаннан сұрайды дейді. Бұл сол берекелі қоғам, сол осындай қарапайым адамнан бастап жағы көне ақсақалдарымыз, апаларымыз, әжелеріміз, сонымен қатар жағы көргенді үлкен
жаңағы тұлғаларымыз оларды да дәріптей отырып рухани деңгейге жетуге болады. Сонда берекелі қоғам. Ал енді ары қарай әрине жағы ол бір тұтас ұлт ретінде қалыптасу, бұл үлкен маңызды нәрсе. Бұл енді мен ойлаймын, ол президенттің өзі де айтып өтті, бұл Әл-Фарабидің қайырымды қала тұрғындары деген трактаттан алынғандығын, бұл өте, бұл айтқанда рухани тұрғыдан үлкен маңызды іс-шара деп айтуға болады. Енді тарихты жоққа шығарамаймыз ғой. Сәкен аға осы Астана қаласын салуда, елбасының Астана қаласын салуда Қазақстан тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың орны ерекше. Астананың атауы Нұрсұлтан болып өзгертілді. Кейін қайтадан Астана болып өзгертілді. Сіз бұған не айтасыз? Қазақта жақсы сөз бар ғой. Анау не дейтін еді? Бел қалады дейтін бір сөз бар. Сол сияқты ел қалады дейміз ғой. Бұл жерде негізгі мәселе, шынын айту керек, парламенттегілер асығыс шешім қабылдады ғой деймін. Елбасыға көрсеткен құрметі ретінде сол 19-шы жылы 20 наурыз күні ғой деймін, жаңылмасам. Сол Астананың атын дереу жаңағы ненің атын ауыстыру жөнінде. Қарсылықтар болды, басқа болды. Кейін қаңтар оқиғасынан кейін қарай отырды дағаны қайтып зерделеу жасап, Астана атауы қайтып берілді. Бұл шынын айтқан кезінде басында қабылданған сол Астана қазір халықтың санасына да сіңіп қойды. Халықта ол қанша жерден атын өзгертті, Нұрсұлтан қаласы дегенмен бәрібір тұрмыстық деңгейде өзіміз екеу ара сөйлескенде Астана деп айтып жүрдік. Сондықтан мен ойлаймын, осы Астана атауыменен қалған дұрыс болды ғой деп. Астана атауы сол өзінің несіменен. Енді бұл жердегі саяси ойындар ғой, халықтың несінен жоғарыда болып жатқан. Енді оған келешекте өз бағасы беріле жатар әлде де. Шалтай аға, сіз не айтасыз? Не жөнінен? Осы мәселе жөнінен ба? Жалпы мынау адамда екінші бір аты болады, пенде дейді. Дәл сол кездегі Қасым-Жомарт Тоқаевтың сол кісінің атына ұсыныс бергені пендешілік. О баста. Мен өзім түсінуім бойынша. Ал енді мен жалпы өмірде өзімнің жеке ұстаным. Жеке адам өз тұлға болған екен, оның өзіндік ой болады. Өзінің ой деңгейінен, өзінің дүниетанымынан оңға, солға қадам басуға болмайды. Мен мынандай қызметке ұсынайын деп тұрғандықтан сол кісінің атын қоюға ұсыныс берем деген сөзі ол пендегешілік деп айтуға болады. Ол енді қазақша айтқан кезде жасыратын жоқ, әлсіздіктің бір түрі. Ол Тоқаев қазір енді президент, ол кісіге қарсы сөз айтуға болмайтын шығар, бірақ шындықты айту керек деп ойлаймын. Ал енді халық кейін бәрібір өз дегенін істеп, кейін қарай қайтарып алды. Сондықтан Астана деген Астана болып тұра бергені меніңше дұрыс атау деп. Дұрыс айтасыз. Енді Рахымжан мырза, қазіргі таңда осы конфессияаралық келісімнің қазақстандық моделін қалыптастыруында елордамыздың атқаратын қызметі қай дәрежеде болды? Шын айтқанда, Астана қаласы тек қана бұл экономикалық, тек қана бір бизнестің немесе бір мәдениеттің ошағы емес, сонымен қатар татулықтың, ынтымақтың да ошағы болып келе жатыр. Жаңа ағаларым айтпақшы, Евразияның кіндігі Астана қаласының орналасу жері де өзі ерекше. Онымен қатар бұл әлемдік діндер съезінің бұл ешбір мемлекет, ешбір басқа жерлерде өтпеген нәрсені өткізді. Бұл арқылы бізде көптеген жақсы келелі жаңағындай мәселелер талқыланып, сонымен қатар мынау дінаралық мәселелер бойынша, конфессияаралық мәселелер бойынша диалогтық мәселелер қозғалды. Сондықтан да оның пайдасы өте көп, оның пайдасын халық көріп келе жатыр. Ынтымақта болуымыз, ынтымақта осы бүгінгі уақыттағы осындай бір тоқшылық уақыт қой, бұл айтқанда. Біреу тойып секіреді, біреу тоңып секіреді дегендей, әлеуметтік желіде қарап отырсақ, енді ол Конституцияның 20-шы бабында сөз бен шығармашылық еркіндігіне кепілдік беріледі, цензураға орын жоқ. Алайда оның да өзінің бір шегі бар, ол да бір әлеуметтік ұлтараздық, таптық мәселеге жеткізбеу керек сөздің өзі. Сондықтан да кейбір әлеуметтік желіде жаңағы көптеген мәселелер бойынша адамдардың осындай бір провокаторлық мәселелер қозғайды. Ол бар, ол нәрсені жоққа шығара алмаймыз.
сол мәселелер бойынша, провокаторлық мәселелер бойынша мынау неге мынандай көптенге рұқсат беріледі, неге конфессиялар көбейіп кетті, неге бәрі бірге болмайды деген нәрселерді айтып жатады. Ол біз жаңа айтып жатырмыз, ағаларым айтпақшы, көп этнос ұлт ел болғаннан кейін әр этностың біз әрқайсынан санасамыз. Олардың ұлттық дәстүрлері болады, мәселен өздерінің мерекелері болады, олардың өзінің тілі бар. Ешбір этносты біз тілінен ажыратамаймыз. Сен тіліңді алып таста, сен тек қана осы тілде ғана сөйлеуің керек деген нәрсе, ол былай айтқанда қысым болып табылады. Сондықтан да біз ол мәселе бойынша, дін мәселесі бойынша да оның өзінің наным, сенімі бар. Әркім өзі біледі, дінге сенбейді, сенеді ма, сенбей ма, немесе қай нанымға сенеді, қай сенімге сенеді, ол өзінің еркі, өзінің қалауы. Ол жерде бір қысым жоқ. Сен маған ғана сенуің керек, мына нәрсеге сенбеуің керек деп біз біреуге үкім жүргізе алмаймыз. Сондықтан да осы көп этностың әрқайсының өзінің бір ұлттық немесе діни бір белгілері өздерінің сеніміне біз рұқсат беру үшін, олармен жаңа тығыз қарым-қатынас жүргізу үшін осы диалог құрылды. Бұл өзінің жемісін берді. Әлі де беріп келе жатыр. Біз бұнымен жұмыс істеп жатырмыз. Ал енді мынау әлемдік білесіздер, экстремизм, терроризм, лаңкестік оқиғалар көптеп орын алды. Ол қазір ағам айтпақшы, жау жоқ деме, жар астында дейді. Бізге көзге көрінбейтін көптеген мәліметтер, ақпараттар болып жатады мәселенде. Көптеген жаңағыдай сырт жақтан болсын, мынау дала командирлері дейді, Сирия басқа жақтардан болсын, қазақ жеріне өзінің уағыз насихатын, интернет ақпараттық танымын жіберіп, көптеген жастар сонымен улануы мүмкін да. Сондықтан да бізде осы мәселе бойынша ақпараттық талдау жұмыстары жүргізіледі, мониторинг жұмыстары. Көптеген осы ақпараттық негізге уланған жастармен жұмыстар жүргізіп жатырмыз, бұғатталып жатыр. Ал енді мынау соғысқа шақыратын, алауыздыққа шақыратын азаматтарды анықтап, оларменен әкімшілік құқық бұзу немесе қылмыстық құқық бұзу бойынша арнайы органдар жұмыс істеп жатыр. Оларға арнайы жаза да беріліп жатыр, ескерту де беріліп жатыр. Бұнымен жұмыс істеп жатыр. Оның баршасы осы Астанада өткен диалог, дінаралық диалогтың негізінен басталды бұл нәрсенің баршасы. Біз бұл Астанада өткен дәстүрлі діндердің съезінің бірінші мақсаты біз әлемде бейбітшілік орнатамыз. Экстремизм, терроризм, діни радикализмге біз қарсымыз деген ұранмен өтіп жатыр. Сондықтан да баршамыз бір жұдырық болып, осы ел болып, жер болып, халық болып, осы нәрсемен біз күресуіміз керек. Ермек аға, не айтасыз? Осы неге байланысты ма? Неге байланысты? Яғни өте дінге байланысты айтарым, әрі исламтанушы ретінде, заңгер ретінде айтарым, бұл жерде жалпы Конституцияның бірінші бабында бағана айтып өтті ғой. Содан кейін 22-ші бапта әркімнің ар-ождан бостандығына құқығы бар дейді. Ол деген сөз Құдайға сенесіз бе, сенбейсіз бе, ол өзіңіздің еркіңіз деген мағынаға келеді. Ал енді сол 26-ші бапта, сонымен қатар басқа баптарда шектеу нормалары бар. Өйткені мынау қоғамдық конституциялық құрылысты, саяси билікті күштеп тартып алу, мысалы қаңтар оқиғасында сондай ықпал жасалынды ғой. Сонымен қатар жағы басқа да ұлттық, діни, экстремистік әрекеттерді жасау тыйым салынған. Сонымен қатар Конституцияның 39-ші бабының бірінші бабында бірнеше баптар, оның ішінде аталған 22-ші бап бойынша саяси себептер бойынша қудалауға жол бермейтін ереже бар. Бұны да жағы мемлекеттік органдар, лауазымды тұлғалар және де жеке тұлғалар да бұны ескеру керек. Яғни ол құқықтық сипатта заң түрінде ғана қудалау болмаса, былайша саяси себептер бойынша түріне, киіміне, бет әлпетіне қарап, басқа да жағдайларына қарап шектеуге саяси қудалауға болмайды. Ол заңға қайшылық болады. Сондықтан бұл енді дін мәселесі енді үлкен тақырып. Бұл енді Астана күніне арналған тақырып болғаннан кейін әрине жағы Астана қаласының күні құтты болсын мереке. Қазақстан Республикасындағы мерекелер туралы заңда 9 мемлекеттік мереке бекітілген. 3-ші бабында, ал 2-ші бабында ұлттық мереке ретінде республика күні 25 қазан күні бекітілген болатын. Сондықтан бір ұлттық мерекеміз және 9 мемлекеттік мерекеміз бар. Соның бірі мінекей Астана күніне жағы бет алып отырмыз. Сондықтан Астана күні бұл мемлекеттік мереке. Сондықтан мереке құтты болсын. Елімізге, халқымызға амандық тілеймін. Жақсылық болсын. Астананың бүгінгі келбетіне көңіліңіз тола ма? Көңілім толады, иә. Өзім де зоологта жұмыс жасадым кезінде. Өте оңайлы. Тек қана маған емес, ол халыққа да көпшілікке де ұнайды деп ойлаймын.
осы дінге байланысты мен бір ой тастағым келіп тұр. Айта кетіңіз аға. Мысалы конституцияда мемлекет бір бөлек, дін бір бөлек деп жазылып қойған. Бұл баяғы кеңестер үкіметінің кезіндегі саясатпен келіп қалған бір жұрнағы. Енді былай қарасаңыз, дін дегеннің өзі де бір қоғамдық ұйым ғой. Олар да осы елдің тыныштығын, елдегі бейбітшілікті, елдегі жақсылықты, имандылықты, жалпы тәрбиелі, тәртіпті болуға қарай уағыздап отыратын қоғамдық ұйым. Сондықтан кейбір жерлерде айтып отқан мынау діни басшылардың әңгімелері бүгінгі саясатпен ұштасып жатады. Сондықтан неге біз сол конституциядағы мемлекет бір бөлек, дін бір бөлек дегенді алып тастап, бүгінгі таңда негізі Қазақстан дейтін мемлекетті негізгі дін екі ақ дін, негізгі басым көпшілігі ислам дінінде, қалғандар христиан діні. Сондықтан дін халықтың ішінде жүрген қоғамдық бір ұйым деп керек болатын болса, оны кейбір кездерде елдің тыныштығы, елдің бірлігі, елдің бейбітшілігі үшін болатын кейбір тендерларға қатыстырып 5-10 теңгесін жеңіп алса беріп тұруға да болады ғой. Сондай бір өзімде былай азаматтық ой түйіндеп жүрмін да кейінгі кезде. Негізгі жасырмай ақ қояйын, мен бұны парламентте жұмыс істеп жүрген кезде бір-екі рет айтқаным бар үкіметтің алдында. Осы мәселені алып тастаған дұрыс болады. Өйткені дін еш уақытта біздің саясатқа қарсы жұмыс істеп жатқанын естіген де емеспіз, көрген де емеспіз. Біз елдің ішінде жүрміз ғой. Елдің ішінен келдік қой деп айтылды, бірақ енді одан бері 15 жыл өтіп кетті. Әлі келмей жатыр бір сауатысы, бірақ түбінде негізі соған бару керек сияқты. Өйткені бұл халықтың мұң-мұқтажын орындаудың бір тәсілі сияқты. Реттеу зайырлығы несіне байланысты ғой. Мен де осы жерде ой қосқым келіп отыр да, қазір енді дін дұрыс қой, бірақ бағыты қазір кешегі болып жатқан дауларды көріп отырсыздар. Түркі дүниетанымына қарсы әруаққа қатысты болған даулар, басқалар, енді ол өз көп алдағы уақытта бола жатыр. Бірақ бір мәселе, кейінгі кезде байқайтынымыз, кейбір елді мекендерге барсаңыз, мектепті бітіргеніне 4-5 жыл болған адам төрде отырып, имам болып отыр да. Қазақстан Республикасында президенттікке 45 жас деген бекітілген. Осы бір дін саласында жүргенде де заңға осындай бір не енгізу керек сияқты. Анау жан-жағын көрген, толықсыған, өмірге қатысты өзіндік ой бар, білімменен несі толықсыған адамды апарып имамдыққа отырғызған дұрыс, жап-жас балдар емес деген. Менің ойымда чекенедегі. Жалпы әлеуметтік жағдай көтерілмей, оны заңмен де, дінмен де, басқамен де реттей алмайсыз. Ең бастысы әлеуметтік жағдай көтерілу керек. Әлеуметтік жағдай көтерілсе, көптеген мәселені шешеді. Әлеуметте бір жақсы не бар ғой. Егер сіздің басыңызда проблема болса, ол сіздің проблемаңыз. Проблема бізде болып жатса, ол уже әлеуметтік проблема. Сондықтан бұл жерде бұл сондай бір әлі көп зерттеуді қажет ететін әлеуметтік мәселе деп қарау керек. Түсінікті. Енді келіп өздеріңіздің пікірлеріңізді білдіргендеріңізге үлкен рахмет, алғысымыз шексіз. Мереке құтты болсын. Жалпы Шалатайға түйін сөзіңізге тоқталып өтсеңіз. Рахмет. Мына бүгін үлкен бір әрбір қазақтың жүрегінде жыл лебіз естіретін Астана дейтін, ол енді біздің Қазақстан мемлекетінің қақпасы ғой. Астана туралы 6 шілде күні үлкен мереке, Астана күні. Сол мерекемен астаналықтарды, жерлестерді, қатар құрбыларды құттықтай отырып, Астананың көркейіп, жалпы өзінің өскелең өмірі алға қарай баса берсе дегеніміз. Өйткені Астананың негізі қалай көкке көтерілсе, сол мемлекетінде негізі солай көкке көтеріле береді деген ұғым бар. Астана мен мемлекетті бөлуге болмайды. Сондықтан Астана көркейе берсін. Сәкен аға. Біріншіден барлықтарымызға мереке құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, қазақтың мәртебесі асқақтай берге. Тек жақсылықтар болғай. Ермек аға, не айтасыз? Жалпы біздің еліміздің мәртебесі жоғарылай берсін, мереке құтты болсын, еліміз халқымыз аман болсын, бейбіт заман болсын. Рахымжан. Жалпы енді барша халқымызды осы елордамыз Астананың күнімен, мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Көк туымыз көкте желбіресін. Мына кеше Ташкент қаласында спортсмендеріміз көк туды желбіреткенде көзіне жас алмаған қазақ жоқ, шын айтқанда. Керемет. Біздің жалпы жастарды мықты болып өсіп келе жатыр. Сондықтан да бірінші орында ынтымақ, бейбітшілік болсын, тату болайық баршамыз, ешкіммен ұрыспасын. Бір үйде ұрыс болса 40 күн береке қашады дейді. Берекеміз қашпай, ымырада, ынтымақта бірге болуды жаза берсін. Бәрекелді, үлкен рахмет, алғысымыз шексіз. Қымбатты телекөрермен, Астана
күні құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Әрбір шаңырақта оңтүстік арнасы қосылу болсын. Бізге берілген уақытта өз мәресіне жетіп жатыр. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.